Мамлют ауданындағы Мәмбет Фика командиттік серіктестігінің қауқары жыл сайын артып келеді. Агроқұрылым аумағында ауыл шаруашылығы саласының жаңа бағыттары пайда болып жатыр. Мәселен, 2019 жылы мұнда тауарлы сүт фирмасы ашылды. Ал бүгін серіктестікке тиесілі мал сою қосыны жұмысын бастады. Соятын малдарымыз өзіміздің сол жұмысшылардың сол тағаммен қамтамасыз ету. Мысалы, егіс науқаны кезінде, жинау науқаны кезінде, жалпы қазір мінекей қысқы уақыттар өзіміздің осында тұрып жатқан тұрақты халқымызда ремонт жұмыстары жүріп жатады. Анау қалыпты, бір қалыптағы асханамыз деп жатады. Сондықтан да осы етпен қамтамасыз ету саласында сол сойылып отырады. Одан қалды облыс орталығына осылай жеткізіліп, өзіміздің сол ауыл тұрғындарының социальный пакет дейміз ғой енді, сол жөнінде бөліп беретін бір жақсы нелер болатында қадамдарымыз. Соны ойлап, осы бір заманның талабына сай, санитарлық несі бар, бүкіл тазалықты бәрін сол атқаратын осындай бір неге салуға сол мұқтаждық болды да, соны мінекей бүгінгі күні ашып жатырмыз. Қазіргі таңда серіктестікте 2000-ға тарта ірі қара мен 250 бас жылқы бар. Қосында қамбар ата төлі мен симментал тұқымды сиырлардың қашары сойылады. Бір жаста асқан бұқалар бұған дейін жалпы көлемде басқа өңірлерге тірідей сатылыпты. Жаңашылдық арқасында қазір жергілікті үш азамат екі қолға бір күрек тапты. Әрине, малдар бірден сойылмайды. Бірінші кезекте төлдер тірідей арнай ветеринарлық тексерістен өтеді. Сойылғасында бұл бағыттағы жұмыстар тоқтамайды. Мал түрлі ауруға тыңғылықты тексеріледі. Бойынан ешқандай дерт анықталмаған малды ғана союға рұқсат етіледі. Жалпы бұл қосының ашылуын алыс жақын ауылдағы тұрғындар асыға күтті. Себебі бұған дейін жерлестеріміз малдарын сойып, оған ветеринарлық анықтама алу үшін Воскресеновка ауылына барып шығындалатын. Елді мекен Менгесер ауылынан 70 шақырым жерде орналасқан. Қосын заманауи тиісті құрал жабдықпен жабдықталған. Бұл бағытқа серіктестік 17 миллион теңгеге тарта қаражат жұмсаған екен. Айта кетейік, қосынға жергілікті тұрғындар да өз малдарын әкеп соя алады. Азаматтар ақысын төлесе, мұндағы қасапшылар қас пен көздің арасында етті дұрысынан бұзып береді. Осы жерде ветеринарлық анықтама да беріледі. Алдирайтбаев, Александр Янсын, МТРК.